Шығыс Қазақстан облысының Аягөз қаласында мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 210 балаға арналған балабақша ашылды. Бұрын мейрамхана болған ғимаратты кәсіпкер мектепке дейінгі мекемеге айналдырған. Мұнда балалар ойын ойнап қана қоймай, ой өрісінде дамытады. Және балғындар үш тұғырлы тіл саясатына сәйкес білім алады. Соңғы жылдары ауданда мемлекет пен жекеменшік серіктестік аясында бірнеше нысан ашылған. Жаңа ашылған ғимарат аудан бойынша балабақша мәселесін шешіп отыр. Халық санының өсуіне байланысты жыл соңына дейін 140 орындық тағы бір мемлекеттік балабақша ашылмақ. Қазіргі таңда 55 жұмыс орын ашылды, 55 маманымыз бар. Оның ішінде енді тәрбиешілеріміз де, педагог-психологымыз да, хореография жүреді, сурет, ағылшын тілінде сабақ өтеді. Енді инновациялық заманы талаптарға сай, әнге, биге, өнерге бейімдеу. Және де орыс тілі, қазақ тілі, ағылшын тілінде сабақтар жүргізіледі.